Абай ауданы бойынша ретсіз сауданың ошағы осы Көмешбұлақ сауда орындарынан бөлек Алаш және Автоном базарларының маңы. Бір ғана Көмешбұлақ базарына бірнеше дүркін рейдке шыққан жұмысшы тобы мұнда біршама тәртіп орнағанына қуанып тұр. Десе де әлі айтқанға құлақ аспағандар баршылық. Бүгін сол азаматтарға әкімшілік айып салынды. Біздің айыппұлды салатын жергілікті полиция солардың берген бірге жұмыс неған 637 хаттама толтырылып 411 мың айыппұл салынды. Соның қазіргі уақытта 70% өндіріліп, қалған өндірілу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандар бір емес бірнеше рет келіп, тәртіп орната алмаған жері ол құм мен тас саудалайтын орындар. Жауаптылардың айтуынша, Алматы айналма жолындағы бұл жер телімі жеке үй салу үшін берілген. Алайда жердің иесі оны мақсатсыз пайдаланып, жалға бергенге ұқсайды. Полицейлер кәсіпкерге бұған дейін 2 рет айып салыпты. Енді құжаттар жер инспекциясына жөнелтілді. Заң бойынша жерді мақсатсыз пайдаланған азаматтың жер телімі мемлекетке қайтарылатын болады. Жер инспекциясының штрафы 100 мың сондай ғой, 90 мың. Иә, солар неғса? Жоқ, біз жер қатшасы қойды ғой. Салат жеп келді. Қабылдасамыз. Қатшасы бұл жерде келіп отырып документ жүргізіп отырып. Қалада ғой. Бойында. Жалпы Шымкент қаласы бойынша бүгінгі таңда құрылыс материалдарын сататын 6 орын жабылған. Қала әкімінің тапсырмасына сай құм мен шағал арнайы орындарда саудалануы тиіс. Бүгінде 4 аудан бойынша осындай жерлер белгіленіп жатыр. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбденәбиев, Ербол Мақашев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.